Америкада кілттің дубликатын қалай жасау керек екенін көрсетейін. Қазір кілтті тығып тұр мына тесікке. Кілтті қазір сканерлеп жатыр, сканерлеп болды. Одан кейін кілттің түрін таңдау керек, дизайн, яғни сары түсті ма, әлде қызыл керек па, әлде суреттерімен керек па. Мысалға, АҚШ-тың жалауымен, Калифорнияның анау гербімен салуға болады. Одан кейін кілт дайын болады, дайындалады ішінде. Мына кілттің формасы автоматты түрде робот таңдап, соны жонады. Қазір жонып отқан кездегісі ана ішінде саусақпен көрсетіп тұрған жерде кілттің жонып дайындап жатыр. Шамамен 1-2 минут уақыт алады. Дайын кілтті ана тесіктен алдық. Міне тұр, көріп тұрсыздар, қызық болсын деп АҚШ-тың жалауымен дайындадым, таңдадық. Қымбатын таңдадық ішінде. Мына белгі кілтіңді суыр ұмытып кетпе деген сияқты дыбыстық